Шымкент қаласына қарасты Қаратау ауданында ұрлық алаяқтық есірткіге тәуелділік өршіп тұр. Бұл 2022 жылдың көрсеткіші. Осылай деген Қаратау аудандық сотының төрағасы өткен жылдың қаңтар оқиғасына байланысты бір азаматтың бас бостандығынан айырылғанын және 5 адамға қатысты шектеу жазасы тағайындалғанын алға тартты. Қаратау аудандық сотының 2022 жылы атқарылған жұмыстары сараланды. Аудандық соттың төрағасы Алпысбай Нәлібаев бұқаралық ақпарат құралдарына өткен жылдың сот өндірісіндегі істер бойынша есеп берді. Оның айтуынша қаңтар оқиғасында 6 адамға қатысты 4 қылмыстық іс қаралып, бір адам бас бостандығынан айырылған. Сот нәтижесінде қаралған істер бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру органдары тарапынан жол берілген заң бұзушылықтарға байланысты 10 жекеше қаулы шығарылған. Осы бойынша бізге 6 адамға қатысты 4 қылмыс келіп түскен, соның ішінде 1 адамға қатысты бас бостандығынан жазасы, 3 адамға қатысты бас бостандығынан шектеу жазасы тағайындалған. Осы жалпы қаралған істер бойынша тергеп-тексеру органдары тарапынан жол берілген заң бұзушылыққа байланысты 10 жеке қаулы қабылданған, оның барлығы қазіргі таңда орындалып жатыр. Азаматты сізге айтатын болсақ, сотқа 22 жылы жалпы 5687 талап қойып түскен. Оның ішінде 3369 аяқталып, осы бойынша 1681 бойынша шешім, 861 бойынша сот бұйрығы шығарылған, 780 талап қою қараусыз қалдырған, 740 іс бойынша өтініш қаралған, оның ішінде 317-сі тартылу рәсімдеріне байланысты медиация тәртібімен, 290-сы судья медиаторымен медиация тәртібімен, 10-сы сотта тараптар бітімнің келісімімен, 8 процесстік келісім бойынша біткен. Ал мынау төлегендер, бізге айтуымыз төлеген болса, олар жаңа басқаша бас бостандығынан шектеу жазасы қолданады, немесе 63-ші бабы кейін қалдырылады. Вот сондай жағдайлар болып жатыр. Қазір мынау білесіз ғой, мынау алаяқтық деген өзі республика бойынша көбейіп кетті. Пирамидалар шығып жатыр, көрдіңіздер. Оған енді сәлімен ойымын жауапкершілікті қатаңдату керек деп ойлаймын. Сонша адам мысалы үшін кейде бір 15 адамдар, солар қанша мысалы үшін материалдық шығын келеді оған. Төлесе болды, өзіміздің жерімен принцип бар ғой, амалдап, сондықтан біз босатамыз. Негізі сәл қатаңдамаса болмайды, не сияқты мысалы, малдарды қатаңдаватыр ғой. Өткен жылдың ішінде Қаратау аудандық сотына 521 адамға қатысты 464 қылмыстық іс келіп түскен. Оның ішінде 237 іс бойынша үкім шығарылып, 68 адамға бас бостандығынан айыру жазасы бекітілген. 3296 қылмыстық іс электронды түрде қаралған. 102 тұлғаға бас бостандығынан шектеу жазасы және 61 адамға қоғамдық жұмысқа тарту тағайындалған. 128 іс бойынша қаулы шығарылған. Яғни 2022 жылдың 12 айында жалпы 7303 іс материал келіп түскен. Яғни былтырғы кезеңмен салыстырғанда 893 материалдың саны көбейген. Оның ішінде Қазақстан Республикасының қылмыстық процестік кодексінің 25-ші бабына сәйкес 4911 өтініш хат, қылмыстық процестік кодексінің 106-ші бабына сәйкес 583 шағым және жасырын тергеу әрекеттері бойынша 1812 өтініш хат келіп түскен. Прокурордың қылмыстық қудалау органдарының шешімдеріне, әрекеттеріне жеке және заңды тұлғалардан 583 шағым келіп түскен. Яғни былтырғы кезеңмен салыстырғанда 131 шағымға көп саны көбейген. Жекеше қаулылар шығару тәжірибесіне тоқталсақ, осы сотта қараумен айтталған материалдар бойынша сотқа дейін тергеп-тексеру органдарының лауазымды тұлғаларының жіберген кемшіліктеріне назар аударту мақсатында 77 жекеше қаулылар шығарылған. Оның ішінде санкция бойынша 46, шағым бойынша 11, жасырын тергеу әрекеттері бойынша 19. Яғни былтырғы кезеңмен салыстырғанда 41 жекеше қаулыға саны көбейген. Былтырғы жыл, яғни 2022 жылы, 21 жылмен салыстырғанда. Шығарылған жекеше қаулылар нәтижесі лауазымды тұлғаларға төмендегідей тәртіптік шаралар жарияланған.
Татуластырушы пилоттық жобаны іске асыру барысында жыл басынан бүгінге дейін 317 іс түсіп, оның 10-сі тараптардың татуласуына байланысты медиациямен аяқталыпты. Осылайша жиын соңында журналистер тарапынан қойылған сұрақтарға да тиісті жауаптар берілді. Назгүл Батырхан, Райымбек Амзия, Айқақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.